уақыт азырақ екен. Так, Расулуллах салонында іштегені жақсы емес. Мен 19 жаштамын, сөйлескен қызым 18 жаста. Қыз менен қошылып қойдым әле. Анан 2 айдан соң қыздың бойында бар екенін сезіп қалдым. Ал қызға үйленейін десем, ата-енемдер қарсы болып атады. Емне қылсақ болады ұстаз деді. Мына тамашаны көре беріп тасыр. Шын жақсы емес те шундай башынан айта табыс тұрғандар. Ақ некесіз, ата-ененің разычылығысыз бұндай қадамға бармаған. Ем өтті кетті, не қыласыз? Истиғфар қылың, тоба қылың, бір қошо қызды бақытсыз қылған. Ата-енеңізбен жақсылыққа келісіп, емі некені қидырып, алғанға әрекет қылыңыздар. Жұмыстағы бұйымдарды үйге алып барып, қолданып тұрса болау, уақытылы жұмыста істелбей тұрса, мысалы принтер, компьютер. Егер де ошоның қожойыны, ошол принтер, компьютердің қожойыны кім? Ошол уруксат берсе, алып иштетсеңиз болот үйүңүзгө алып барып. Уруксат бербесе, же болбосо сурабай деле алып кетип иштетсеңиз болбойт, арам болуп калат турган. Отуруучка отуруп намаз окуганда башынан эле отуруш керекпи? Же кыямда туруп, рүкү саждада отуруш керекпи? А. Бул жерде мындай турган, эгер де сиз сажда кыла албасаңыз, тизеңиз ооруп, же болбосо рүкү кыла албасаңыз, э? Бирок кыямды кыла аласыз. Кыям деген ушу түз туруп, түз туруп окуңуз. Бу қиям өзінше парыз. Егер де түз тұрғанға да күчіңіз жетпесе, анда отырыңыз. Отырғыш қачы. А егер де түз тұрғанға күчіңіз жетеді, бұрын иілгенге бел орын. А, анда түз тұрастағы имам Аллаху акбар дегенде, жосы өзіңіз қиям рүкуге барғанда, анда отырыңызда ғана рүку қыласыз. Егер де рүкуде орубайды, сәждада орыт десеңіз, анда қиямда рүкуні қыласыз қадимгідей эле. Қайра тұрып, сәждаға барғанда сәжда қылмай, отырғышқа отырып, сәжда қылғандай болып қоясыз. Жолдогу кесилиштерде заправка жайгашкан. Кээде светофордун жашыл күйүүсүн күтпөй, заправканы аралап өтүп кетебиз. Май куйбастан туура элебей. Эгерде ал жерде знак, биздеги гаилер кое турган знак запретный жок болсо иштек эмес. А болсо болбойт. Устаз эжемдин төрөгөнүнө 3 айдай болуп калды. Ороза кармаса болобу? Болот. Балага же өзүнө ден соолугуна зыян тийбесе эле болот. Наоборот, орозода кайра жакшы болот. Каза намазды кандай окуйт? Азан комат айтылабы? Азан комат айтпай эле окуй берсин ниет кылып.